Ершат, жаңа ғана бір қуанып, бірденге айтайын деп жатыр едің маған. Не айтайын деп жатыр? Айын, тыңдап барш, ауылды ауылды. Жаңа мақал шығардым. Қандай? Қаршы. Той дегенде қубас тумалайды, қазір той десе бәрі банша қалайды. Я, мінеке, бұрмалап жібердің ғой, бүгінгі тақырыпқа кіріспе ретінде кәдімгі дейді, саймаса келіп тұрған. Енді көзегенде сол ғой, ассалаумағалейкім, алаш шырты эфирде таңғы студия танымдық бағдарламасы. Қайырлы таң, алаш шырты, сіздермен бірге бүгін несиесіз той өтеме деген тақырыпта 2 сағат бойы әңгімелейтін боламыз. Сіздер үшін қызмет ететін әріптесім Ершат Ғайсағалиев. Және де Аяны Ғабдуллина. Бірге болыңыздар. Я, жалпы, Ершат, бас екеу болмай, мал екеу болмайды деген жақсы мақал бар ғой қазақта. Енді, яғни, үйленген адамның өз несібесі бар екенін айтуға болады үшін. Я, енді бұл жайғана мақал емес, кәдімгідей тұғыры бар, тұжырымдама негіздесек те болады. Өйткені, шаңырақ құрғаннан кейін мал құралып, дүние жиналатын жағдайлар аз кездеспейді. Иә, негізі айтарым басқа еді. Негізі жалпы бір басым екеу болған соң несібем артады екен деген оймен қарызданып үйлену туралы айтып отырған жоқ, мен басқаша айтып отырмын. Енді қазіргі таңда қарызданып той жасайтындар көп болып кетті ғой. Екінің бірі сөйтетін сияқты. Екінің бірі, иә. Енді біреулері деген баланы бесікке бөлеп, жаңағыдай тіптен тұсаукесердің өзін ұлан асыр той қылып жасаймыз ғой. Ең бастысы бізде қазақтағы мына ұран ұнайды да маған, шашылсақ тек қана тойда шашылайды. Басқа қайда шашамыз? Жалғыз ғана ұлым, жалғыз ғана қызым, менің құрсағымнан шығарған баламнан қызымнан есімді аяйын деп енді несиеге банк аралап несиеге кәдімгі қарызданып кетеміз. Сол мақалдың қазір синонимі шығыпты, білесің ба? На, құрметті қонақтар, бүгін бір балам екі балам болып жатыр, бір кредитім екі кредит болып жатыр. Я, керемет. Жалпы осыдан шыға береді, өткен бағдарламамызда қазақстандықтардың банктерден алған несиесі 5 триллион теңгеге жуық екенін айтқанбыз. Оның жартысынан көбі енді тұтыну үшін алады екен негізі. Я, расымен де мына 5 триллион деген баға адамды, ұйықтатқан адамды ұйқысын оятып жіберетін. Жалпы ол тілім келмейтін нелер ғой, сандар. Құрметті көрермендер, олай болса, бұл сандар сіздерді оятпаған болса, қас сіздерді менің әріптесім Аяны оятады. Өйткені кезекті біздер Аяны мен Оян айдарына беремін, сосын жалғастырамыз. Кеттік. Оянайық. Әр қазақтың үйінде ілініп тұратын бірақ нәрсе бар, ол несие. Несиесіз той жасауға бола ма екен, дәл қазір Алматы қаласының тұрғындарынан сұрап көрейік. Күн шыжып кетті. Уф, кеттік. Сәлеметсіз, біздің есіміңіз кім болады? Нұргүл. Нұргүл, өте қуаныштымыз. Нұргүл, қалай ойлайсыз, қазақтар несиесіз той өткізе ала ма? Өткізуге болады әрине. Оны қалай өткізуге болады? Енді міндет түрде шашылып, қымбат нелерді, машиналарды жалдайды, жалғалады. Ондайдың бәрі қажет емес деп ойлаймын. Артық деп ойлаймын. Иә, оның бәрі артық, ақша шығындау. Мысалға шетелге барып демаласыздар, немесе той десеңдер не істейсіздер бірінші? Қайсысын таңдайсыздар? Шетелге. Шетелге, иә? Шетел тойшы. Той жасап қажет емес па? Той жасап қажет жоқ. Полеум қажет болады оны. Не үшін қажет қалады? Өйткені аталарың келеді, бүткіл қонақтар соңынан. Келінің бетін көрсету керек. Иә, келін бетін көрсету керек. Ата ұят болады. Қазақтар кредитсіз, несиесіз той өткізе ала ма? Өткізе алады. Қалай ол, қалай өткізуге болады? Айтыңызшы, сонымен басым қатып жүр, кредит алады. Бағанадан бері соны сұрап жүрсіз. Иә, соны сұрап жүрмін, әлде дұрыс жауап таппай жатырмын. Қазіргі қазақтар жарысып той жасайды да, сосын кредит алады. Иә, дұрыс. Кредит алмаңдар, сосын өмір бойы төлейсіңдер. Как вы думаете, вот без кредита можно ли свадьбу сыграть? Да, думаю, можно. Как? Ну, если к 30 годам. Ага. Да. Если откладывать каждый год, то можно. На свадьбу, да? Да. 10 жыл тоқтамай жұмыс істеу керек, ақша жинау керек, 10 жыл бойы ішпей жемей. Қау керек сияқты былай қарызды. 10 жылдан кейін шаршап кетіп бір күнде шықпасаң ба бәрін? Қалдыңдай. Мен негізі тойым болған қалаймын өз басым. Не үшін? Не үшін той? Өйткені туған туысқандарың бәрін басын бір жиналасың да. Вот некоторые зарятся на вот эту большую свадьбу. У нас казахи такой народ же. Последние отдадут лишь бы свадьбу играть, показать людям, что он так живет. А потом всю жизнь бедствует. Я, например, против этого.
Я Алматы жастарының көбінесе тойды қаламайтын айтып жатыр. Оның орнына пәтер алып, немесе шетелге барып демалғанды таңдап жатыр екен. Дегенмен де, олардың ата-аналары не дейді екен, ол белгісіз болып қалды. Бірақ дегенмен де, ата-ана үшін ең бақытты күн ол баласының үйлену тойы. Әр отбасыға осындай той жасын, несесіз той көп болсын демекпіз. Сау болыңыздар, той көп болсын, қазақтың тойы бітпесін. Кардың ғой. Күшті. Күшті. Не деген қаңбудей сұхбат деймін да. Расымен де қазіргі таңда жастардың басым көпшілігі Қазақстанда өз туған еліне той жасағаннан гөрі шетелге барып демалып, 5-6 достарымен той өткізгенде жандар сүйіп барады. Иә, жайлап-жайлап ол үрдіске қайтып келе жатырмыз десек те болады. Құрметті көрермендер, егер де сіздің де ойыңыз болса, немесе басыңыздан өткен жайттар болса, оқиғалар болса, мархабат. Біздің Инстаграмдағы ресми парақшамыз Алматы таңғы студия, Алматы төменгі сызықша таңғы студия. Бізге қосылып, оқырман болып күн сайын қызықты тақырыптарды талқылауға шақырамыз. Иә, ендеше ұялмаңыздар, хабарласыңыздар, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер, біз сіздерді тағаттана күтетін боламыз. Жалпы енді, мына несиені көбіне кімдер алады? Әрине, қалтасы ақшаға толы көкелеріміз алмайтыны анық. Көбіне енді өздерінің балаларын жоғарғы оқу орындарына оқытуға пұлы жетпеген әкелер, немесе немересінің тұсаукесерін жасай алмайтын, тілашарын жасай алмайтын аталары осы несиені алып жатады. Той жасамасаң тағы болмайды. Енді жасасын. Бірақ дегенмен де қазақтың жақсы бір сөзі бар ғой. Көрпеңе қарай көсіл дегенді ұмытпау керек шығар деп ойлаймын. Енді ол енді әрбір отбасының өзінің саясатына байланысты болар. Мысалға, баласы қарсы болса да, әкешесі той жасауға бел болып жатады. Немесе керісінше, әйтеуір ортақ мәмілеге келе алмаған жағдайда, шашылсақ та тойда шашылайық деп жаңағы ұрандатып жатады ғой. Өйткені бізде бір мынандай стереотип бар да. Стереотип. Алдындағы біздің көршілердің немесе ананың өткен тойы мынандай болды, біз одан кем болмауымыз керек деген бәсекелестік бар. Дұрыс, пәленшенің тойы мынандай болыпты, біз одан да күшті болуымыз керек деген ой осы құртады негізі. Мысалы, әлемдегі ең қымбат тойды Теміртаудағы темір қорыту зауытының қожайыны Үндістан азамат Лакшми Миттал жасаған екен. Миллиардер өзінің қызын ұзату үшін 60 миллион доллар жұмсаған екен. Бұл әрбір қазақстандықты бір баспанамен қамтамасыз ету болады шығар, осы бір тойға ғана кеткен ақшаға 60 миллион доллар. Ал мендегі мәлімет бойынша енді ондай деңгейге жету үшін әрине Лакшми Миттал болу қажет. Әйтпесе мансабы мен дәулеті бар Ұлыбританияның патшайымы екінші Елизавета өзінің немересінің үйлену тойына 34 миллион доллар ғана жұмсаған екен. Енді Миттал мырзамен жарысып той жасағандар да жетерлік. Жоқ, екеу қазақ болса, сонда жарысып той жасайтын. Иә, әрине. Ал «Титаник» фильмі арқылы әлемге танылған Кейт Уинслеттің тойы аз ғана достарының қатысуымен шағын ортада өткен. Ал күйеуі миллионер екен, айта кетейін айтпақшы. Көбісі енді қазір шетелді былай аралап, саралап, мысалға фильмдерді қарап жатсаң, шынымен де бір 20-30 адам ең жақын-жақын адамдарын жинайды да, бір көлдің жағасында, бір мұхиттың жағасында бір той жасай салады. Керемет, әдемі, сондай қызығам шыны керек. Ал біздікілер ойбай, бір 200 адам шақырса, оның міндет түрде прецеп тағы 200 адам қосылып келеді. Сонымен несе алады, ол несені расымен де сен өзің айтқанда екі сеғып төлейді, сосын ой, неғып үйленді, сосын ажырасады. Құдай сақтасын, сол негізі ақша болған жерде біреуге қарыз болсаң, береке болмайды шы негізі. Бірақ та мен ойлаймын да, ол шетелдіктердің неге соншама 30-20 шақты ғана адамды қонаққа шақырады. Мен ең жақындарын жинайды деп айтып жатсың ғой. Менің ойымша олардың араласатын адамдар аз сияқты, қалай ойлайсың? Жоқ, араласатын емес, олар дұрыс адамдармен араласады. Ең жақын адамдар ғана олардың тойына, қуаныштарына куәгер болады. Мына қарашы, Голливуд жұлдызы. Біздер не, ол көршінің араласып кетеміз ғой. Бәріне көршінің көршін шақырмасақ, ертең әңгіме айтады деп сөйтіп шақырамыз ғой. Ұят болады деген сөзбен. Ұят бір күні құртатай осы бізді. Мына Голливуд жұлдызы Кира Найтлиде өзінің ұзатылу тойына бұрын келген көйлегін киіп, шайған сен айтқандай бір 20 шақты адаммен той жасаған екен. Голливудтық жұлдыз былай қарасаң, ақшасы жоқ емес, бар. Бірақ та осыны үнемділікке келеді. Енді бұндай дүниелерді айта берсең, әрине мысалдар өте көп. Шетелдіктер көбінесе не нәрсеге жұмсайды? Олар демалысқа жұмсайды, киім кешектерге, әсіресе Голливуд жұлдыздары. Және де әлемді аралаған жақсы көреді.
шыны керек, олар ал біздікілер, қазақтар той жасаған жақсы көреді. Енді әрі халықтың өзінің салт дәстүрі бар, сол себептен біздің дегенменде той үрдісі, той жасау үрдісі өзгермейтін шығар деп есептеймін. Не болсақ та, әйтеуір кредитке болсын, несиеге болсын, әрбір той берекелі болса. Өте дұрыс айтасың, енді бұл сұхбатымызды әңгімемізді әрмен қарай қазір жарнамадан кейін жалғастырамыз. Ал жарнамадан кейін құрметті көрермен, бізде студияда қонақта белгілі актер Қайрат Әділгерей өзінің жан-жары Бақыт Тұрманмен бірге келмек. Ендеше қызық болады, бізбен бірге болыңыздар. Ұялы телефонындағы оятқышы жасамай қалып, кофесін іше алмай жұмысқа асығып, бірақ та кешігіп қалып, біздің телеарнамызды қосқан құрметті көрермен, эфирде таңғы студия, таңдық бағдарламасы. Бүгінгі біздің көтеріп жатқан тақырып, несиесіз той өткізуге бола ма? Иә, осы тақырыпқа орай бізде студиямызға қонақтар келді. Жұлдызды жұп, өнерде де өмірде де бірге актер, тележүргізуші Қайрат Әділгерей және оның жары Бақыт Тұрман. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Өте қуаныштымыз келгендеріңізге. Жақсы. Иә, бірінші сұрағымыз болсын. Ең алғашқы үйленген кезде несиемен той өткіздіңіздер ме әлде қалай? Бүгін 26-сы ма? Иә. Бүгін 26-сы, бізде кеше ғана екеуміздің отау құрғанымызға 13 жыл болды. 24 күні, 23 күні бақыт ұзатылды, 24-інде ЗАГС-те регистрация жасадық, 25 күні менің тойым болды, 26 күні осы кезде 13 жыл бұрын бас жазып отырмыз. 28 күн кредиттің бітетін уақыт десеңші. Кредитке үйлендік, сөздің ашығы керек. Екеуміз кәдімгідей не істейміз деп үйленеміз деп жүрген кезде. Тымауы кредит еді. Ақша жоқ екен есімізге түсіп кетті. Үйленеміз деп бәрін шешіп қойғанға тиіп. Бірақ ақша жоқ болса да костюм шалбармен той бөлекті алдын ала алып алдық. Халықтың бәрін шақырып алдық. Пригласительный жасап мына жақтан. Әрбіріне кредит береді ғой, қайда барады деп ше. Мә, бір уақытта қарасақ. Кредит отказ дейді. Ойбай, құрсын шығып та қалды тойға. Мына кісінің жағдайы жақсы, бұлар сақадай сай. Біз ғой баяғы қайыршы. Сонымен не керек? Үш апта қалды. Қонақтың бәрі шақырып қойған. А, басқа тойхана ауыстырдық қойды тоқшы. Мәссіғі неге? Басқа тойхана ауыстырдық. Одандардан тойхана тойып алдық. Оказывается, бөле апам сол жерде администратор екен. Сықитам, 5 мың теңге задат берсем болды. Бізде Атырауда білесің ғой, 400 мың бөлек бірдеңесін төлейсің, сосын кісі басын төлейсің, бірдеңесі бар. Ол кезде, ол кезде. Иә, сол кезде. Қазір ондай баға жоқ. Қазір ондай баға жоқ, қазір 1200, 1200 ғой. Сөйтіп, үш апта қалған, в общем, білмеймін, 4 күн қалды тойға. Үйдің іші батыс бір ремонт жасап жатыр. Сонымен бір ай бүйтіп құдайдың қалауымен достар бар, ағайын тумы бар, бәрі жиналып кредит береміз дейді, бірақ кішені құттай әріректеу уақыт дейді да, бір ай дейді. Августтың ортасында тамам, біздің 25 июнь. Шақырып еді, таратып қой дейді. Иә, тақырып туы жағын қатырасың ғой. Содан үш күн қалғанда ма айтып бүйтіп ақша жинап үйге ақшаны тастадым, өзім кеуаттандыруға кеттім. Бізде Атырауда кеуаттандыру деген бар батыста. Сонымен ана тойханаға келдім ғой, браталық кірсем, мә, тойханаң іші жарқырап тұр, столдың үстінде банандар, ойпырмай ақша жеттім ғой. Үйге келсем ана коридордың кафелі бітіп қойған тау, құдай. Сөйтіп үйленгенбіз, сосын үш жыл банк центр, а, центрге дейміз, Евразийский банк аман болсын. Үш жыл ма еді, бес жыл ма еді? Үш жыл. 36842 теңге ай сайын Евразийский банктар арамыздағы достығымыз мәңгі болсын деп, ажырап кетпесін деп сөйтіп үйлендік қой. Бұлдағы жатқан кәдімгідей оқиға екен де, история. Соның ішінде сіздің айтқан әңгімеңізді мықты. Иә, маған Абай досжан әріптесім айтады ғой, дубляж жасайтын бірге актерім. Сен әйеліңді кредитке алдың ба? Ойбай, мен әйелімді кредитке алсам арқалап үстіне шығып алар едім дейді да жұмысқа. Неғып жеге келмесін деген сияқты. Сондай сондай, жалпы енді бұның өзі бар ғой, енді басында сол кездер бір қиыншылық болатын. Қазір енді өткен артта қалды. Орыстарда айтады ғой, есть что вспомнить. Орыс тілі ғой, мен сөйлеп жатқан. Сондай бір қызық оқиғалар басымыздан өткен, қазір еске түсіріп отырсақ, ол өзіміздің өмірдегі бір айтулы оқиғалардың бірі да. Осыдан өту керек болды. Бұның өзі бір екі жасқа деген, енді жанұя құрайын деп жатқан жасқа бір сабақ, сынақ. Енді үйленбеспін десеңші. Енді үйленсем тегін үйленемін. Жетім қызды алып. Сол жасау болмай қоятын. Енді қазір мен ойлап отырсам, қазіргі жағдайда, қазір нарықтың заманында ата анасы баласына той жасап беріп жатқан ата ана батыр ата ана. Өйткені қазір өте қымбат.
біз сол жылдарда бюджетке 12 000 долларға құралықтың той жазады қой. Ол өзі 20 теңге доллар. Ей, рахат. Миллион 440 000. Сандыққа салып қолымыз. Үш бәчік ақсай. Сон, қазір, несесетілің ойлақ барсақ, той жасау оңаймыз. Өзімізді сол тойда жүреміз ба? Біз келемізді басқарып күтеміз 5 сағат, 4 сағат. Ауыл қалымды еңбекпен келді. Қанша қарызданды, қауаланды. Стресс. Енді қазір жастар ақылды. Кейбір жастар бар. Біз үйленеміз, бірақ той жасамай қойындар. Өзіміздің 30-40 достарымыз бар. Оған көнетін атана қайда құрсын? Жынсын ба? Өмір ақи деген. Қаншама адамның тойына бар. Басың сыйма дейді, айтып, қарызданып, қауғаланып жасайды. Өзінің абыройы үшін, баласының абыройы үшін. Сондықтан да, шынымен де, ертерек үйлеп көткенмен қуанам кейде. 2006 жылдары. 2006 жыл. 13 жыл болды бейлі. Біздің жанұямызға мүшел жас. Бірінші мүшел жас дейсіз. Бірінші мүшел жас. Енді Қайраққа, әрине той өмірде бір рет болады. Иә. Максимум екі рет. Бір рет болсын дейді, жоқ, бір рет болсын деп тұрмыз ғой енді. Дегенмен соңғы кездерде енді тойдан бөлек мына тұсаукесер бар, тілашар бар, бесікке салу бар. Сондай тойларға да несие алып жатады ғой. Осыған қалай қарайсыз? Алып жатады, алып жатады. Енді былай істейікші, былай ғой. Ол алып жатқан адам өзіне ғой енді. Өзі енді жауапкершілікке алды сол проблеманы, өзі енді шешеді. Оны үкімет шешпесең де шешіп беруге тырысады ғой. Бұтындарың шешіп берсе де шешіп береді үкімет ол проблеманы. Бұл қазақтың бойындағы сіңген қалай менталитет қой, қаны. Қазақ, жалпы той жасау қазаққа өнер адамына бір сонды концерт бергенмен бірдей ғой. 15 жыл мен мысалы келдім, не істедім, есеп, айналамда қандай дос жинадым, қандай орта жинадым, соны ағайын тумаға көрсету, бауырға деген сияқты. Бұл бір абыройды, той берсең, абыройың асқақтамаса, одан ешқандай кеммейді. Сондықтан да өзі әуелден баяғы 90 жылдары жағдай жоқ кезде, талонмен тамақ ішіп жүрген кезде той жасап жүрген қазақ, қазір онсыз да жасайды ол той. Тіпті жасама десең де. Біздің қазақ, мысалы, Тәжікстанда, Қырғызстанда, Өзбекстанда той жасау жағынан мораторий жариялады ғой мемлекет тарапынан. Бізде сондай мораторий жариялайтын болса ше, қазақ елін тастап көшіп кетуі мүмкін. Бізге той жасатқызбайды деп. Басқа жағдайда көшпесе де, той жасатқызбайды. Масқара, не деген масқара? Бүйтіп өмір сүруге болмайды бұл мемлекетте, көшіп кетуі мүмкін. А былай қарап отырсаңыздар, бір тойдың ішінде, былай қарап отырсаң, тойхана салған оператор жігіт, официант жігіт, повар жігіт, қаншама адам нәпақа тауып отыр. Иә. Ол қаншама адамға күн көріс. Сондықтан да оның өзі бір үлкен, қалай деп айтсам, мемлекет қаржыландырмайтын жұмыс орны ғой. Былай қарап отырсаң. Ал соның бәрі ойда еңбек. Бір астап айтқан екен Қайраке, бақытты банкир екеуміздің тілеуіміз бір, қазақтың тойы бітпесін деген. Бұл сөздің астында бір үлкен философиялық мән бар сияқты. Енді Қайраке, өзіңізде атақты асабасыз ғой. Жалпы енді сол той барысында қызмет жасар алдында жанұяның, отбасының бір әлеуметтік жағдайына қарап баға қоясыз ба? Әрине. Енді бірінші сөздің ашығы керек, тойхананы сұраймыз ғой. Райл Долуи Ритц Карлтонды аузында ашасын келіп қой. Өткен жағдай болмаса Ритц Карлтонда несі бар? Кейбіреулер бар енді шынымен де. Сараңдар бар ма? Бір шығып бермес шыға алмай болады ғой. Болады, көбінен жағдай жақсылар болады. А мына жалпы жағдай жақсылар таңғалдыру қиын ғой. Олар күнде Филипп Киркоровты көріп жүрген адамдар ғой. Қайрат әділгерейді не алсын? А қарапайым халық шынымен де кейде айтады, пока осы бере тұрайын, қалған той біткесін берейінші деп. Мынадай конвертті сатырлатып алдынан ашып жатқан кезде бәрін сыпырып кетіп бара жатқан сияқты боласың да. Кейбіреулер жеткізе алмай айтады, қош дейсіз, бәрі жақсы болды. Сөйтіп сондай тойлар керісінше жақсы болды. Жұмыс жасауға да. Өйткені ол сенің аузыңнан шыққан әрбір сөзіңді аңдайды. Сені ол үшін үлкен бір тұлғасың. Сондықтан да сондай доверие дейді ғой. Сенім артқаннан кейін арқаңды кеңге жайып қойып жұмыс істейсің ғой. Бәрекелді, құрметті көрермендер, мінекей сондықтан да Қайрат деген бір қымбат ақшаға шығады деп айтпаңыздар. Қайратпен саудаласуға. 6 000 доллар, 6 000 доллар, құдай ау, қайда қалып жатыр дейсің. Қалғандар қанша алады дейсің. Қалғандар қойшы дейсің. Құрметті көрермендер, бізге хабарласқан екен, дәл қазір білейік есімін, жұпқа деген сұрағы немесе тілегі бар сияқты. Армысыз? Алло, алло. Алло. Армысыз, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Есіміңіз кім болады? Мен Ұстазым. Мен Қайратпенен бақытқа тілек тілегім келіп тұр. Ай, бәрекелді, махаббат. Бүгін ұлттық бірыңғай тест балаларымызға бара жатырмыз.
Оң болсын. Мына бақыт пенен қайратты осы Қазақстанда ең үлгілі семья. Кез келген семья қайрат пенен бақыттың қолынан ұстап ырым жасаса тура осындай балалар болса деп ойлаймын мен. Қайраттың жарқ етіп шыққан түнгі студиясы бақыттың сені қайталай беремін деген әні мен өзім жасым алпысқа келіп қалса да тыңдап мән беріп қарап сондай бір көңілім толады. Балаларымыз ержетіп жатыр, немереміз ержеттіріп жатыр. Осы бақыт пенен қайрат сияқты бір үлкен үлгілі семья болса екен. Әумин. Қайрат кіріп отырған кезде жұмысымды қоя қойып қазір жұмысқа кетіп жатырмын ғой. Сөйлескім келіп кетті. Сіздерге тілек айтқым келді. Айналайын қайрат бақыт. Ертең гауһар тойларың болсын. Әумин. Ата мен әже болыңыздар. Әумин. Міне осы жұптарыңызбенен келесі ұрпақтарыңыз қатар осылай жалғассын. Әумин. Тілеуім өте жақсы менің, себебі ұстаз деген баланы шығарып тілек тілейді ғой. Міне мен ұстаз ретінде сіздерге мол табыс, жақсылық, жұптары жазылмаған керемет семья деп бүкіл Қазақстанға үлгі етер едім айналайындар. Жақтарың ұзақ болсын. Рахмет, жолыңыз болсын. Міне әнші болса жақсы, керемет азамат болса осы қайратпенен бақыттай болсын айналайындар. Жүргізуші балаларға да рахмет. Рахмет, рахмет. Адамның көңілін көтереді, күледі, жайнайды. Сұрақты да тез арада табады, мен кейде қолым бос кезде қоса қоямын. Сол кезде осы каналға қатты риза боламын мен айналайындар. Рахмет, табыс тілеймін. Осы адамға жақсылық тілеу арқылы өзі бақыт сезінеді дейді. Расымен де күн сәрсенбінің сәтті күні. Бүгін расымен де сізге сәттілік сыйласын. Рахмет, жолыңыз болсын. Апа, мынандай тілегіңізден кейін сіздің шаңырағыңызда қуаныш болып жатса, қайрат қанкам 50% жеңілдіріс айтты. Біз білетін жаңа айтты ғой дейсің. Бәрекелді, онда сұхбатымызға әрмен қарай жалғасайық. Енді бақыт ханым, сізге келетін болсақ, сіздің өзіңіздің жеке пікіріңізді айта кетсеңіз, қазіргі таңдағы мына тойға несие алу дұрыс па, бұрыс па деген ойға қалай келесіз? Жалпы несиесіз той өткізуге бола ма қазіргі заманда? Енді айта алмаймыз, ол кейін әр адам өзінің жағдайына қарай алады. Енді той жасағысы келгеннен кейін әрине дайындалу керек. Несие алуға ма? Несие алуға ма? Той жасауға ма? Әрине дайындалу керек. Мен өзім ойлаймын, олай қалай болса солай тойды не жасауға болмайды. Шынымен де дайындықпен келу керек. Солай дайындықпен келген той ол жақсы өтеді. Өзі сондай ұйымдасқан, сондай барлығы орын-орнында жақсы деңгейде. Бізде енді көбінесе тойларға барамыз ғой. Шынымен де қатты, аса қатты соның былай ақша жағына, тамақ жағына көңіл бөлгенмен мынау адамдарды жаңағы қалай адамдарға бір қызықты бір нәрселер сыйлауға немесе көңілін көтеруге сондай нәрселер көп көңіл бөле бермейді. Мысалы өтеді ғой, ананы шақыра саламыз, мынаны шақыра саламыз, солай бір кішкене бір салғырттық бар да. Той жасағаннан кейін, бірақ мен әрдайым айтамын ғой, той жасағаннан кейін қолында артық ақша болған кезде ғана жасау керек деймін да. Өткен жаңағыдай қайрат айтқандай тойдан кейін беремін деген нәрсе мен үшін біртүрлі. Мысалы халықтың ақшасын жинап беремін, онда не үшін той жасайды деп айтамын мен өзімнің ойым. Енді мысалы қолында бүкіл тойды жабалатындай ақша болған кезде ғана сен тойыңды кәдімгі сенімді жасауға болады. Балалар деген аяқ астынан бүлдіріп қойып тұрған жоқ па? Мама, мен бір айдың ішінде үйленуім керек деп мысалға. Ол жаңағыдай үйлену тойлар, ол тек үйлену тойлар. Мен ана бала той жаңағы тұсаукесер бірінге тойлар айтамын да, жаңағы юбилей деген сияқты болады ғой. Енді сондай тойларды мен көп тойларда сондай бір ашасын соңына дейін беріп сондай той жасайды, мен таңғаламын. Мен айтамын, не ондай той неме керек, халықтан жинап ақшаны деймін да. Ол жасағасын өзінде болған кезде ғана жасау керек та, әйтпесе жасамай ақ қой. Мен өзім ойым. Мысалы бір тойда есіңізде жоқ па, бір ақшаңызды бермей қалған сәттер деген сияқты? Ойбай, болды ғой, талай болды, бермей қалды. Толығымен гонорарсыз былтыр? Жоқ, задаткам бітті, одан кейін мұрты ағып кеткендер болды. Былтыр августтағы ақшаны апрельде алдық па, айғай шумен. Сондай көп қой, ондай жағдайлар көбісінде. Әртіс деп мысалы қазір енді әлеуметтік желі болсын, байқап отырсаңыздар, су тасыса да, өрт шықса да, аспаннан жаңбыр жауып тас жауса да әртістерден көреді. Не қылып отырсыңдар, көмектеспейсіңдер ма, осы шалқып отқанда келіпсіңдер ғой дейді да біздерге. Болмаса ана телевидение болмасын, әлеуметтік жүйе ма, әртістерді біздің мына мемлекет музыкальный страна қылып жіберген да. Ойын сауық тек қайда болсаң билеп жатады, шошаңдап өлең айтып жатады, бәрі жақсы да.
Осымыз жаңа біздің әртістерде ұшып баратқан салат, очки киіп атқанын, қымбат көлікте отырғанын, үйдің ішінде жүргенін, творчестволық процесс салмайды да бізде. Студияда жүргенін, сөз шығарып атқанын, аранжировщикпен, композитормен отырып бір осы әннің шығуымен куәгер қалдырмайды да көрерменді. И сондай бытовой көрсеткеннен кейін қарапайым халық не ойлайды? Олар шалқып жүр, шіріп жүр деп ойлайды. Не істерін білмей ақшаларын. А шын мәнісінде әртістер қарап отырсаң, қаңғырып жүрген әртістер ғой. Үйі жоқ, күйі жоқ. Қайырға кешіресіз, сөзіңізді бөлуге тура келеді. Құрметті көрермен, енді біздің әртістер расымен де бай ма, әлде керісінше қаңғырып жүр ме, оның расын қазір жарнамалық үзілістен білеміз. Таңғы студия бағдарламасын одан әрі жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, қайырлы таң. Жаңа ғана біздің қатарымызға қосылған көрермендер болса. Ендеше бүгін бізде қонақта түнгі студиядан таңғы студияға келіп отқан Қайрат Әділгерей және де Жанжары Бақыт. Тағы да қош келдіңіздер. Рахмет. Жарнамадан кейін ұйқыңыз өліп кеткен сияқты. Түнгі студия есіңізге түсіп кетіп отқан жоқ па? Қайрат, енді айтыңызшы, жалпы әр өңірдің өзінің дәстүрлері бар, иә, мысалы айырмашылықтарын айтып беріңізші, көбінесе қай жақта мықты өтеді той кәдімгідей? Көп шашылады дейсің. Енді сіздерге айтайын, тойға қатты дайындалатын Алматы мен Астанадан басқа қалалардың барлық қатты тойы қатты дайындалады. Төрт ай бұрын, бес ай бұрын. Өйткені ол жақта тойға деген бір ерекше өздерінің. Өйткені қала кішкентай бірінен бір асып түсу керек, бірінен бір ерекшелік болу керек. Алматы мен Астана ештеңе мән бермейді. Тіпті тойдың иелерінің өзі де қатты талап етпейді. Айналайын, аман сен келсең болды, ай шайың ішіп алды, мына спискім осымен ұра бер, мен сені араласпаймын деп кете береді. Мысалы Атырау, Ақтау болсын. Олар енді мақтан. Олар бір ерекше дайындалады. Жалпы енді Атырау, Ақтауды айтуға болмайды. Шымбала болсын, Шымкент, Өскемен, Семей, павлодарлықтардың өзі қатты дайындалады да, 4 ай, 5 ай бұрын дайындалады. Бірақ ең ерекше той, жалпы той жағынан болсын, ең таңғалдыратын ол Шымкент қой. Өткені. Одан 500-ден жоғары адамдар. 650-620 адамды той басқарғанбыз. Сіз де? Қабылдау үйі деген болды. Екі жылды Ролл Ройс бет, сондай бір той қарада. Ролл Ройс бет, Ролл Ройс ба. Бүткіл түнгі студияның бағдарламасының жүргізушілерменен бэндтарын шақыртқан. Түнгі студияның форматында болған той. Сондай бір қызықтар болған. Ол енді Шымкент қана таңғалдырды. А былай енді қазақилық жағынан дәстүр жағынан енді Ақтау мен Жаңаөзен. Өйткені ол жақтың әйелдері, мысалы 8-9 келіншек, мысалы, біреу 60-тан асқан 70-тегі әжей болса, кеше 19-да 18 жасқа келін болып түскен, сол әулеттің келіндері бір киім киіп жүр. Иә, иә, иә. Тойханада жүрсең, бәрі бір киім киіп жүрген білсең, көресің. Кімнің кім екенін білесің. Иә, қиралаңда бір әжем 80-ге келіп, біреуге бүйтіп сәлем беріп жатқан кезде таң қалды, бұл неге бүйтіп жатыр десем, өзінің 2 жас үлкен қайнағасына сәлем беріп жатыр, мысалы. Сондай заттарды қабылдайсың, бақылайсың. Жалпы енді әр жердің өзінің ерекшелігі бар ғой, өзінің менталитетіне сай. Бірақ енді айтайын дегенім, Алматыдан Астанадан басқасының бүкіл қала тойға қатты дайындалады. Ал Астана мысалы, ол кісілердің дайындықтары енді күшті астаналықтардың. Ол жерде бір ивентке тапсырады да, соған ақшаны үйіп тастайды да, басын қатырмайды, содан талап етіп отырады, болды. Қайырға енді тәжірибеңізде мысалға асаба ретінде біздің тойға тек қана қайрат керек, қайрат керек деп бір несие алып сізді шақырған тойға қысыр болған жоқ па? Енді ондай алған алмаған естіген жоқпын, бірақ кейде осы сіз болсаң екен, сізді қалаймыз деп кейде менің уақытыма қарай тойдың уақытын қойған кездер болды. Сол кезде ойлап қалдық, мән сондай соншалықты бір неміз ба, жақсы болып қала ма бізді деп. Жоқ, күшті болып қаласың бір түрлі андай өзіңді өзің көре алмайсың ғой. Айнаға қарап расымен мен ба деп. Иә, сондай бір қызықтар болған енді. Енді сондай халықтың пейілі ғой енді. Жалпы кез келген жұмыс пейіліңе байланысты. Дұрыс айтасыз. Мәңгі болсын дейміз. Қайырға, енді біздің тілшілер дайындаған бір бейне материал бар екен. Несие алып кейін ажырасқан жұптар туралы материал бар екен. Ендеше мәселенің мәнісі айдарында да қазір кезек берейік, сонан соң сұхбатымызды жалғастырамыз.
Ұлттық банктың соңғы жариялаған дерегіне сәйкес, елімізде 5 миллион астам отандасымыздың басында кредиті бар көрінеді. Әдетте тұрғындардың автокөлікпен үй жиһаздарын, тұрмыстық техникалар үшін тұрмыстық кредиті алып жатқандарын жиі көреміз. Алайда соңғы кездері ұлан-асыр той мен кетке де банктен берешек алушылар саны артқан. Енді тойымыздың басында тойға келгендеріңізді білдіріп, бір-бірлеріңізге қол соққаныңыздар, той құтты болсын! Дәл осылай бақыт құсын қолына қондырамын деп, кейіпкеріміз Қыдырәлі Жақсыбаевты банктен жалпы мөлшерде 5 миллион теңге қарыз қалып, асыра той жасаған. Қыдырәлінің аталған сомаға жұмсалған шығындарын біз де есептеп көрдік. Мейрамханада той өткізуге адам басына 15 мың болса, 200 адам бас қосқан банкет зал үшін ғана 3 миллион теңге шығып отыр. Одан бөлек музыкалық сүйемелдеу мен шоу бағдарламаның бағасы саналуы тиіс. Ол үлкен той тортының өзін 300 мың теңгеге тапсырыс берген. Бұдан қалды қалыңдық көйлегі мен күйеу жігіт костюмі құны тағы 200 мың теңгеге жуықтаған. Мұндай қосалқы шығын миллион теңгенің маңайын құраған. Ал құдаларға табысталған сыйлықтар мен кетке қалған миллион теңгені жұмсап отыр. Ең өкініштісі жұп несие алдындағы бұл қарызын өте алмай, араға жарты жыл салып, неке бұзуға бел болған. Қазір сот процесі жүріп жатыр, дейді ол. Я взял кредит на свадьбу. Мы сыграли свадьбу, и получается, после свадьбы у меня с работы получилось не очень хорошо. Я уволился. И эти финансовые затруднения сейчас в семье отношения очень испортились. Басын тауға да тасқа да соғып бір жылдың ішінде ажырасып кететін жастардың статистикасы көңіл көншітерлік емес. Елі зайыптылардың неке бұзуының басты себебі көбінде қаржы мәселесіне келіп тіреледі, дейді заңгер Қабанбаева Қолғанай. Себебі кейбір уақыттарда болады. Несие алаттағы, содан кейін сол несиені төлемейді, себебі отбасында біреу жұмыс жасаса, екінші жұмыс жасамайды, сондай дағдарыстың арқасында отбасы бұзылып жататын ондай уақыттар да бар. Енді негізі бірге шешу керек қой, амалды бірге табу керек, ал енді сол соған шыдамай ажырасатын адамдар да бар. Заңгер маманның да көпшіліктің айтар сөзі бұл: несиенің шаңырағыңыздың шаттығын бұзуына жол бермеңіз. Тағда қайырлы таң, құрметті көрермен, Алматы телеарнасы қосулы болсын. Тікелей эфирде таңғы студия, таңдық бағдарламасы. Жаңа ғана назарларыңызда болған мәселенің мәнін айтар. Иә, енді жұптарға сұрақ қояйын дәл қазір. Сіздер екеуіңіз енді несиеге үйленгеніңізді айттыңыздар, сол несиені бірге қосылып жаттыңыздар ма, әлде қалай? Жоқ, қайрат өзі жаттым. Мен неге жауап бердім? Мен студент болдым. Студент болды, жоқ, бірақ кейде стипендия алатын. Қанша? 7 мың ба, 8 мың ба? 12 мың. 12 мың теңге. Кәдімгі сыпырып тастап, кредит жапқан кезде, енді дараға тамақ ішіп отырмын ғой құрсын. Там сіз отқан кезде осы құрсын бір стипендиясы түсіп қалады. Жоқ, жалпы енді мәселенің мәнісі айдарында айтылып жатқан оқиға. Жалпы кредитпен өмір сүруде құқық болу керек. Кез келген мемлекетте, дамыған, дамушы мемлекеттерде кредит жүйесі бар. Тек бізде проценті көп, пайызы көп. Мысалы, 1 миллион теңге алсаң, оны 2 миллион 300 мың қылып қайтарасың, бір есе көп. Басқа мемлекеттерде неге кредит жағынан мәселе туындамайды, қиындықтар туындамайды? Өйткені 3%, 4%-мен алады ипотеканың өзін. Өйткені ол адамға ыңғайлы төлеуге. Сосын оның жағдайына қарайды. Мысалы, төлей алмай қалса, 3 ай өзінің бір демалысын алады деген сияқты ғой. Бізде енді шынымен де халықты қанау тонау ғой енді, бірақ дейтіп тұрғанмен де соған қарамастан сөйтіп жүріп ажырасып кетсе де кредит алып той жасау енді біздің ғана қолымыздан келеді, қазақтың ғана қолынан. Осындай 18-22% пайызбенен кредит алып тәуекелге бел буған біз қазақ осы мінезімізге бола бізге беретін сияқты. Ажырассаң да бәрібір кредит жабасың ғой. Еуропаның өзінде 4-3%-тің өзінде айырылыспақ түгел суицид жасап жатады. Асылып қалып, тағы бір деген істеп. Бізде қайта осының бәріне шыдап төзіп келген, шық-шықпа жаным деп келе жатқан қазақ мықты қазақ, мықты халықпыз да. Енді шынымен де кез келген нәрсенің көңіл күйі қазір ақшаға байланысты ғой. Ақша болса, адам өзінің кеудесін кең әйтеуір сенім сезінеді. Сенім сезінеді. Сол жерде енді махаббат бар деп ойлайсыз ба, мысалға кредитке, несиеге шыдай алмай ажырасып кеткеннен кейін? Жоқ, енді сезім деген ол болған зат қой, енді болмаса қосылмайды ол басында.
енді сондай бытовой әңгіме түсіп кеткеннен кейін сезімді сырттап соған нететін болса ол сезімді өшіреді әрине. Жоқ, сіздерді мысал ретінде алатын болсақ, сіздерде енді бірден барып жаңағы несиені жауып тастаған жоқсыздар, сіздер де қиналдыңыздар мысалы. Бізде ондай проблема негізі болған жоқ біріншіден. Біріншіден ол Қайрат өзінің жауапкершілігіне алды ғой. Иә. Ешқашан кредит туралы бізде төлей алмай жатырмын деген ондай. Тіпті ол қазір енді жарайды. Жұмысы бар, енді айама тұрған адам. А ол кезде мен мысалы студентпін, кішкентай баламыз бар. Бұл енді жұмыс істеп келе жатқан. Ол да студент тек аяқтаған ғой, иә. Мысалы ол кезде де қиын жағдай. Ешқашан бізде ондай отбасылық неге жаңағыдай арамыздағы сезімге немесе отбасылық жағдайға ол бір қалай әсерін тигізбеген ол кіреді өзімен өзі ер адам өзі соның жауапкершілігін мысалы неге құрмет көрермен үлгі болсын сондай болу керек та негізі иә жасай аламын немесе өз жауапкершілігін ала аламын ер азаматтар қазақта бір сөз бар ғой ер азамат үйленемін десе үй саламын десе өзі құдай қарасады дейді тәуекелге бермесең өзің түсінбей қаласың мысалы қай жақтан не түскен бір заманда отырсаң шаруаңның бәрі үйлесіп бітіріп болғаннан кейін өзің ойланасың мен қалай жеттім азатқа өзі не болып кетті деп ше сол рас зат мен мысалы үйленген кезімде де сондай болды ең бірінші баспанаға қол жеткізген кезде сондай болды тек іштей ниет және де сол мақсатқа жетсем деген үнемі үздіксіз талпыныс болу керек та сол талпынысты ештеңе өшірмеу керек деп ойлаймын керемет қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен жанкүйерлеріңіз сында армысыз саламатсыз ба қайырлы таң Алло. Алло. Саламатсыз. Саламатсыз. Қайырлы таң. Саламатсыз. Уағалейкумассалам. Сұрағыңыз бар ғой. Есіміңіз кім болады? Есімім Арман. Өте қуаныштымыз. Арман, қандай мақсатта хабарластыңыз? Қайырлы таң. Сіз жақсы таң. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз сізді. Кеш келдіңіздер деген дауыстар. Енді теледидардың дауысын басып қойсаңыз, сонда сізге жақсы естілетін болады иә тұтқадан естіледі сол сөз қайрат аға сұрақ қояйын деп қоя беріңіз тыңдап тұрмын қайрат аға қай өңірде мен ба тыңдамай сұрағыңызды қоя беріңіз қай өңірде қайрат аға қай өңірде қарт кісілер тойға бармайды қарт кісілер дейді қай өңірде қарияр тойға бармайды деген сұрақ ондай да болады фантазия дейді ғой тойға солар ғой келетін солар үшін жасайды ол иә негізі жоқ мысалы бізде батыста үлкен кісілерді тойға шақырмай күндіз бөлек үлкен кісілерді жинап шай береді да кешкі да даңғыл құм кәкір жастар жастар коллектив мана жұмыстастар бауырлары жұмыстастар туыстары жастар енді үлкен кісілер бармайды деп сондай ғана жерде айтпасақ әйтпесе енді тойдың сәні үлкен кісілер ғой енді солар батасын беріп ашып жатады жалпы мысалы тойды не үшін жасайды үлкен кісілердің ақ батасын алып ақсақал қариялардың әулеттің ата әжелерінен сол батамен көмкеріліп ары қарай өмір жолын бастап кетті ғой енді бата деген сөз ол бұл бар зат бұл мотивация беретін зат қой мысалы біз бәріміз қолымыз жайып бетімізді сипаймыз яғни сұраймыз да сол алақанға береді да бетімізге сипаймыз сондықтан да үлкен кісілердің болғаны дұрыс қой болмайтын жер клубта ғана болмайды үлкен автопатияда қалған жердің бәрінде болады қалған жердің бәрінде болады енді қайраққа дегенмен де жаңағы айдарымызға бір орала кетейік енді бақыт өзі айтты ғой мен қайрақаның жанұяға ешқашан да несиенің мәселесін қосқан емес деп енді өзіңіз ер азамат ретінде бұндай жастарымыз қазір көп сол несиенің кесірінен ажырасып жатқан бір жаңағы мотивация дедіңіз ғой мотивация беріп бір ақыл кеңесіңізді бере кетсеңіз көрермендерге жігіттерге соның ішінде құрметті жігіттер енді ол әр адамның басында әртүрлі оқиға бар әр адам сол оқиғаға әртүрлі көзқараспен қарайды және де әртүрлі шығып кететін жолын іздейді кімге қандай нәрсе берілетінін білмеймін бірақ енді шыдам керек деп ойлаймын енді соншама қарыз қалып үйленгеннен кейін ол жанұяны бұзатын болсаң онда не мәнісі қалды не үшін кредитке ұрындым не үшін сонша осының барлығы болды сондықтан да шыдам керек сосын болатын зат болады уайымдамау керек иә самое главное залогта үй болмаса болды ең бастысы иә а былай жанұяң тарта алмайды ғой банк иә көпбосса үйің тартып алар мен мысалы машинаға кредитке де қатты уайымдамаймын тартып алса тартып алар астында құрсыншы деп залогқа көлікті қойдыңыз иә а мысалы үйді қоятын болсаң енді үйді қоятын болсаң ол жерде енді талпынып жұмыс істейсің да өйткені ол жерде уже ойланасың енді жалпы қалай деп айтсақ екен өзі
не берет, басында не жазып тұр, соны көресің. Бірақ негізі кредит алған кезде бір нем бар да. Ақыл емес, енді совет сияқты. Алдағы күнге сенімді болсаңыз ғана алу керек кредитті. Жұмысыңыз болса, стабильный, ну, как бы сондай сенімді болсаңыз. Әйтпесе қазіргі уақытта бір бриллиант сырға алам деп тек кредит алатындар бар ма, мысалы? Алтын алам деп кредит алатындар бар, мен таң қалам. Ыдыс алам деп кредит алатындар бар, мысалы? Енді сонда елдерді мен енді қатты сынаймын. Тынышы, тынышы. Алмай қойыңыз бұл, ақша жинап барып алыңыз. Ой, үйленбей қойыңдар. Үйленіңдер. Жоқ, бұл адам үйлену керек қой. Байқыңыздар. Байқыңыздар. Керемет. Құрметті көрермендер, біз жарнамалық үзілістен соң Бақыт Тұрманның Қайратқа арнаған тамаша арнауын тыңдайтын боламыз. Сол себептен арнамыздан еш алыстамаңыздар. Байдың қызына үйленіңдер. Мұны әнді естігенде қандай сезімде болдыңыз?
Ең алғашында. Өте жақсы ән. Бұл өзіміздің жақсы өретін әндеріміздің бірі. Өте сәтті шыққан әндердің бірі. Әнді бірге таңдайсыздар ма, әлде бақыт өзіңіз? Жоқ, бұл кісі өзі таңдайды. Бірінің жұмыстарыңыз араласпайсыздар ма? Жоқ, араласпаймыз, бірақ енді Қайрат бірге микрофон ұстаңыз. Бірге тыңдап жаңағыдай әнді бір-бірімізге жаңағыдай сындарымызды айтып, болса дұрыс деген сияқты. Бірақ бір жақсы, мен мына композиторларға немесе ақындарға көбінесе жаңағы әнді көрсетеміз ғой, мынадай мелодия деген кезде олар бірден менің отбасылы екенімді, жалпы біздің семьямызды таниды да көп енді. Сондықтан сол біздің арамыздағы жаңағы осындай отбасылық жағдайға қарап екеуміздің жаңағыдай икемдеп жаңағыдай сөздерін сондай әдемі қылып жазып береді да. И сондай айтқан кезде жаңағыдай енді көп адамдарға сондай жақсы көңіл күй сыйлайтындай қылып, бірақ ішінде бір қатты бір қиын сөздер де жоқ, сондай мұңға келтіретін сөздер жоқ, сондай бір жарқын қылып сөйтіп жазып береді ақын. Сол кезде өзімізге де дуэт жоқ па араларыңызда? Жоқ, дуэт жоқ. Болашақта? Болашақта. Шын болып жатқанына оқиғалар неше түрлі, соның барлығы әр адам өзінің орнында емес. Әркім өз нан жеу керек дейсіз ғой. Өзім. Мысалы мен әншімін, өзім үшін әншімін, белгілі ортағы. Дауысым бар, көп көрім. Мысалы, қазір сахнада жүрген кейбір әншілерге қарағанда дауысым әлдеқайда күшті. Деп сұрақ? Бірақ мен әншімін, мен актермін, мен кинода ойнаймын, мен театрда ойнай аламын. Мен сахнаға шығып күлдірте аламын, жүргізе аламын, бірақ ән айта аламын. Майын. Қайыр аға, енді сіздің жеке басыңыздағы шығармашылыққа келейік, тақырыпқа сәйкес. Елестетіп көрейікші, бір фантазия болсын. Сізге әдеттегідей, мысалға банктен звондатып жатады, сізге несие керек па, осында несиеміз бар, алыңызды өтінішті, сондай бір образ болсын сізге қазір. Сондай банктен бір звондадық дейік, сол арадағы диалогты бір монолог ретінде бізге әзілмен құрастырып берсеңіз. Халықтың бәрі соны сұрап отыр қазір. Көрейік. Ал, көрейік. Мен хабарласайын ба? Ал, сен хабарласың. Сәлематсыз ба, Қайрат Әділгерейұлы? Сіз маған звондап тұрсыз ба? Сәлематсыз ба? Сіз банктегі ең үздік тұтынушылардың бірісіз. Бізде мынадай кредиттер бар. Егер қаласаңыз, 5 миллион теңге біз несие бере аламыз. Қанша пайызбен? Неше күнде қайтару керек? 10%-бен. 10%-бен? Әдемі екен негізі, ыңғайлы. 5 миллион. Неше жылға дейін бере аласыз? 5 жылға дейін бере аламыз. 5 жылға дейін. Бір жылда 1 миллион алсам. Мен мына кредитіңізді алайын, 5 миллион 10%-бен әдемі екен, өзім алып алып, біреуге 17%-бен берсем. Әдемі болады екен. Нема? Сіз қай банктен хабарласып тұрсыз? Мен мынадай банктен хабарласып тұрмын. Мынадай, андай су тазартатын банк емес па? Пылесос шаңдататын сондайлар хабарласады ғой. Өте жақсы банк екенсіз, мынадай банк деген. Мен сізге міндетті түрде барамын. Қай жерде отырсыз сіз? Мынадай жерде. 5 миллионыңыз қай жерде? Қасыңыздан ба деген сияқты. Шынымен де өте жақсы, қалай айтты, жақсы келісім екен, маған ыңғайлы болып тұр. Аласыз ба, алмайсыз ба? Алам. Болды, мынадай мекенжайға келсеңіз болды. Мынадай мекенжайға, мынадай банкқа, иә? Иә. Болды, барам. Рахмет, сау болыңыз. Такси ұстап тұр. Ендеше құрметті көрермен, сіздердің назарларыңызда болған мынадай миниатюра, қошемет қонақтарыңыз болса, рахмет, Қайыр аға. Бәрекелді, ендеше тақырыбымызға әрмен қарай жалғастырайық. Жаңағы айттық, тілашар дедік, мектепке бару дедік, той дедік. Енді мектеп бітіру кешіне оралсақ. Мына қазіргі соңғы жылдары мектеп бітіру кешін осыншама ұлы анасы той қылып жасауға қарсылық білдіріп жатыр көптеген адам. Өйткені енді сыныптағы 20 адам болатын болса, 20 адамның ата-анасы 20-ды бірдей болмайды ғой. Дегенмен де баласының ешкімнен кем болғысы келмейді. Қарызға олар енді нағыз қарызға кіретін сол ата-аналар. Тойдан да асып жатады. Иә, осы орайда өз ойларыңыз мысалға сондай шектеу қою керек қой, мектеп бітіру кештеріне ұланасыр той қылып жасамаңдар деген сияқты. Біз соңғы қоңырау болды ғой, сол болды. Біз соңғы қоңырау болып, негізі спортзалда шектеу, мысалы біздің екеуміздің оқыған мектебіміз Кіші өнер академиясы аталады. Бүгінгі таңда Нұрғиса Тілендиев атында Кіші өнер академиясы. Бізде сол Кіші өнер академиясының өзінің фойесі болатын. Иә, әжем. Мрамырын зал дейді, мәрмәр зал. Соның ішінде болатын.
Жоқ, ол кезде де болды негізі ата-аналар жиналып. Бірақ мәселе бәрі қайдан шығады? Ешқандай директор, ешқандай класс жетекші мектеп бітіріп жатсын, төресіңдер деп айтпайды. Қарсылық білдірмейді. Ата-аналар өздері. Өздері, біз өзіміз солай қозғалып бастаймыз, жасау керек еді. Қазіргі балалар қазіргі лимузин жалдап, сосын балалар, ата-аналар енді жаңағы келісім бергеннен кейін, о, біз лимузин қалаймыз, анадай ресторан қалаймыз, тамада керек бізге, киім керек деп, мысалы сөйтіп бастайды. Бәрі ата-аналар өзіне. Мен де жақында, жақында маған бір жолдас досымыз, атын айтпай ақ қояйын, ата әсем. Сонда қыздарының төрт бітіріп атқан. Мәс. Бастауыш бітіріп. Бастауышпен қоштасып атқан үшін. Соған кеш ұйымдастырып, соған тамада іздеді ғой. Енді мен барлық анадан іздеймін, мынадан іздеймін, көп тамада деп. Төрт жасар балаларға. Төрт бітіріп атқан балаларға не айтасың оларға? Ойын ойнатасың ба әңгіме? Сосын таппадық ешкімді. Мен ішімнен ойладым, соншалықты бола ма деп. Негізі бар. Мен бір жақсы жағдай, жақсы мектептің осыдан бір екі жыл бұрын басқарған кештерін. Енді сізге өтіп айтпай қояйын, төрт па бес класс лимузиндермен келді. Вручениеге дейін бір көйлек қыздар, вручениеден кейін вечерде бір көйлек, соңында салют. Енді шынымен де мен өзім, біздер 2000 жылы бітірдік қой, 5000 теңге таппадық қой, 5000 теңге. Бірақ онымен де есте қалды, иә, сол кеш. Иә, есте қалды. Білмеймін. Қалай деп айтса екен, мектепке білім министрлігі шектеу қою керек. Мектептің сыртынан шықпау керек, ішінде болсын барлығы. Дұрыс, дұрыс. Сол, егер де заң қойылса, заңмен, заңға бағынады. Қалай деп, заңға бағынған ел құл болмайды дейме, тәртіпке бағынған. Сондай тәртіп реттеу керек сияқты. Айтпаса, адамның фантазиясы менен, жағдайымен қалтасы, ол шексіз кете береді. Дженнифер Лопес шақыруға болады, 3 миллион долларға. Шақырды ғой бізде де Қазақстанда оны. Сол сияқты оның барлығы заң түрінде білім министрлігі кәдімгі. Сол кезде мысалы бұрын совет үкіметі кезінде бәрімізде бір бірдей киім болды. Кім бастықтың қызы, кім шөпірдің қызы, кім сварщиктің қызы білінбеді бала шағасы. Бәрінде бірдей болды. Ол бір жағынан баланың намысына да жеңіл болады да. Біреу қасындағы біреу асып киініп қалып өзі нәскей тесік болып тұрса, ол ыңғайсызданады. Одан кейін ол әкесіне, ата-анасына айтуы шарт, одан кейін ата-анасын кінәлайды, өзін кінәлайды. Осындай бір психологиялық дүмпулер болмас үшін тәртіп қойып қою керек мемлекет тарапынан. Сонда бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Солай емес пе? Дегенмен де олар енді мектепті бітіреді, соңғы қоңырауын жасайды, бірақ кейін шығып, о, болды, біз 11-ді бітірдік, ары қарай біз мектепке бағынбаймыз деп өздері вечер жасайды. Ойбай ай десеш. Жасасын, бірақ мектептен тыс. Иә, мектептен тыс. Ата-анадан өзі сыртқа шықсын да. Ары қарай енді тәртіп сақшыларының жұмысы сияқты 11-ден кейін, 11 бітірген балаларды көрмеу керек. Мектеп түлегі болғаннан кейін мектептің иісімен отырып жаңағыдай. Мектептің қабырғасында отырып. Тікелей эфирде бізде хабарлаушының көрерменіміз бар екен. Уақыт бөліп көрейік, сосын жалғастырамыз сұхбатымызды. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Танысып отырайық, танысып отырайық. Есімім Айсұлу болады, Алматы қаласынан. Айсұлу, қандай мақсатта хабарластыңыз бізге? Бүгін келіп атқан Қайрат ағамызды көріп отырмыз. Өте өзіне ұнайтын жүргізуші. Кішкене қобалжып тұрмын. Өте қуаныштымын. Рахмет. Қобалжымаңыз, қобалжымаңыз. Телевикторинаға қатысайын деп едім. Түсінікті. Ендеше әріптесім қазір үш ақ сұраққа мүдірмей жауап берсеңіз, сыйлық сіздікі болады. Біздің ережеміз бойынша үш сұрақ қоямыз, үш сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, сыйлық сіздікі. Кеттік, дайынсыз ба? Дайынмын. Бәрекелді. Олай болса бірінші сұрақ. Қазақ салтында жаңа түскен келін үлкен отауға кіргенде табалдырықтан аттағаннан бастап неше рет сәлем салуы керек? Білсеңіздер үндемейміз. Сәлем салу бүйтеді ғой. Білетін шығар енді. Мен ойлаймын, үш рет салу керек. Дұрыс. Үш рет. Бәрекелді. Үш рет. Не бары? Үш рет. Соған кейбіреулер ерінеді тіпті. Жалғастырамыз. Екінші сұрақ. Үндістанда біздің елдегі сияқты үйдің үлкені үйленбей тұрып, інілері мүмкіндігінше отау құрмайды екен. Бірақ оны айналып өтудің жолы бар екен. Ол үшін ағасы біз жасырып отырған затпен некелесетін көрінеді. Одан кейін ол затты шауып тастап, жігіт әйелінен айырылған бойдақ болып саналады. Үнді жігіттері шауып тастап,
мәнді жігіттері інісіне жол ашу үшін немен не келеседі? Шауып тастады деген бұл түрген мәнді. А? Алло. Сыйлығында өзіңе қарағым. Мен кеттім десе. Сонымен жауап? Мен ойымша сол ағаш пен деп ойлаймын. Дұрыс, сен жауап тастағаннан кейін ағаш қой. Дұрыс. Мен жауап тастаған кейін. Соңғы сұрақ, мақал жалғастырыңыз. Жол болмайды, бір демесіз. Той болмайды, бір демесіз. Өзім түсінбей қалдым сұрағымда. Жол несіз болмайды деп қайта айналдырып қойсам, иә. Жол несіз болмайды, той несіз болмайды ал. Екі сөз табу керексіз тек қана. Тойма келмей тұр. Жол келтіріңізші, келесіздер ме? Жол. Жоқ, той батасыз. Жол болмайды, асусыз, той болмайды, шашусыз деген қазақтың мақалы екен. Дегенмен де екі сұрағымызға жауап бердіңіз. Қалай ойлайсыздар, сыйлықты береміз бе? Беру керек, беру керек. Беру керек пе? Рахмет, сіздің тұтқан ілмеңіз біздің редакторлар қандай сыйлық қай уақытта қай жерден алып кету керек екенін түсіндіретін болады. Нақтырақ айтқанда сыйлықты Қайрат мырзадан аласыз десең. Күн сәтті болсын сізге. Иә, біз рахмет айтайық. Уақытымызда шектеулі екен. Әр нәрсенің өзінің уақыты бар деп өздеріңіз айтып қалдыңыздар. Шығармашылық табыстар тілейміз, отбасыларыңызға бақыт тілейміз. Қайратты отбасы болыңыздар, бақытты отбасыңыздар. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Құрмет көрермен, ал әзірге бізде әдеттегідей жарнама, жарнамадан кейін тағы да құпия студия қонағымен танысып боласыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Қайырлы таң, қайырлы таң, құрметті көрермен, теледидарға жақын түсіңіздер. Алматы телеарнасының тікелей эфирінде таңғы студия танымдық бағдарламасы. Бүгінгі біздің көтеріп жатқан тақырып, несиесіз той өткізуге бола ма? Бір әзілді есіме түсіп отыр. Қандай? Несиесіз той өткізуге бола ма деп біреу сұрапты бірден. Екінші адам жоқ деп жауап берді. Осы жерде күліп жіберіп, бүгінгі бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырайық. Естеріңізге сала кетейін, біздің тікелей эфирдің номері 334-0024. Тақырыпқа байланысты пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Ал бізде қонақта. Бізде қонақта дәл қазір өздеріңізге танымал ақын Асаба. Ақын Асаба. Қош келдіңіз, шапалақтарыңыз. Ой, рахмет. Қош келдіңіз. Қалайсыз, Бағдәулет? Жақсы, керемет. Рахмет. Күнге кеп кеткенсің ба, әлі түсің осындай ма? Уайымдап кеткен ба көп. Неден? Несиесіз той өткізуге бола ма деп? Несиесіз той өткізгенде енді қазір тойдың сезоны басталды былайша айтқанда. Жалпы негізі қаншама халықтың тойын басқарып жүрміз, былай негізі несие алмай ақ той жасап жатқандар бар негізі. Өзің ше? Қалай өйтесің? Мен де несиеге алмай жасағам тойды. Керемет. Қайда жасадың? Әртүрлі. Мен Алматы қаласын жасадым. Мен 2015 жылы жасадым. Мен сол кредиттің дамып жатқан кезінде, несиенің дамып жатқан кезінде. Неге білмейміз дейсің оны әзірге? Бірақ бізде енді бәрі тегін болғаннан кейін ба? Қалай тегін болды? Енді бізде бәрі тегін ғой, асаба да тегін, бәрі өзіміз деген. Таныс барын, шаныс бар деген осы. Дәл сол әңгіме ғой енді. Рахат айтсаңызшы кәдімгідей ді. Иә, жалпы қазір қазақта, қазір 2019-ға келейік, несиесіз той өткізуге болады ма? Енді қазір бара-бара қиындап бара жатқан сияқты, енді болады ғой. Бар енді жинап, қалтаға салып қойғаннан кейін оны шығарғанда дұрыс қой, қайта-қайта біреулер салып қойды да шығармайды, сол кезде жинай бер. Тойға келгенде шашылу керек. Қазақ айтады, тойға келгенде барың шаш дейді. Той несібе ғой, халықтың қазынасы ғой. Ол несиесіз жасасында жабылады. Несиемен жасасында жасайсың, несиесіз болса да дәл солай өтеді ғой той деген негізі. Бір Құдайға сеніп, тәуекелді бастай беру керек. Көппен бірге өтетін нәрсе ғой. Көптің жиналғанымен дұрыс айтасыз. Бәрекелді. Әнімен дегенше. Құрметті көрермен, олай болса назарларыңызда біздің қонағымыз Бақдәулетті толығымен таныстыратын жастар айдарына кезек берсек. Біздің жастар. Арналар саған әндерім дәйім, бәрі де мұңлы, қалай айтайын. Жүрегім сен келгелі бақытты, бақытты, бақытты. Табиғат кінәсіз, өзіңе сен, болады бәрі жақсы сөзіме сен. Әрдайым осындай хит әндердің авторы қадыр сыртында қалып, орындаушы ғана танылады. Бірі білсе бірі білмес, қазірде хиттердің көшін бастаған осы әндерге ақын Бақдәулет Арыстан есімді дарынды жігіт мәтін жазған екен. Бүгінде 27-ге келген жас талант отандық эстрада жұлдыздарының 200-ге жуық әнін сөзбен өрнектеген. Мен
іштегі толғанысты мұңайсаң мұңды шығару, қуансаң қуанышыңды бәрін осы өлеңмен түсіру деп білем ақындық деген. Ал менің табыс көзім бұл ақындық жағынан болған қаламайым. Бұл ақындық деген бірде қолдан бірде тасақ бітетін дүниеміз. Бұл мәңгілік өзімен бірге серік болатын өнерім. Бағы жанып бабы шапқан Бағдәулеттің қаламынан шыққан туындылар сол сәтте хит шерулердің көшін бастайтыны айдан анық. Сол себептен болар бүгінде Бағдәулетке тапсырыс берген әншілер кезекте тұрады екен. Оның сөзіне жазылған әуендерді орындап, әндері хит болған жұлдыздардың қатарында Қайрат Нұртас, Нұржан Керменбаев, Серік Ибрагимов, Маржан Арапбаева және басқа да әншілер бар. Осылайша көбіне махаббат тақырыбында қалам тербейтін лирик ақын қазақ эстрада жұлдыздарының шығармашылығына зор үлесін қосып жүр екен. Тіпті жақында әлемді бағындырған Димаш Құдайбергеновке де сөз жазып беріпті. Сағынып жүріп, сағындым деушем қайталай. Білмей де қалдым, алдадың ба сен әйпелай. Сағынбаймын деп сарала көзбен шайқасам. Жүрек қой жүрек, сағынып қоят байқамай. Әнге сөз жазу ақындықтың ерекше бағыты дейді жас талант. Десе де, жас ақынның қара өлеңнен де сыр шертетінін ұмытпаған жөн. Ендеше арманы алдамаған жас ақын алдағы уақытта өз жыр жинағын басып шығармақ. Онымен қоймай, күзде Республика сарайында өзі ән жазған әншілердің басын қосып, шығармашылық кеш беруді жоспарлап отыр. Я, мінекей құрметті көрермен, көптің көзіне көріне бермейтін, бірақ та өнері күллі Қазақстанға танымал азамат Бағдәулет бүгінгі біздің студиямызда. Бағдәулет, енді өзіңнің ең алғашқы өлеңіңді қай жасыңда жаздың? Жалпы былай қара өлеңді 15 жасымда мектеп кезінде жазып бастадым. Ал ән әлеміне келгенде, музыка әлемінде әннің сөзін ең алғаш 20 жасымда жаздым ғой. Қандай әнге? До мажор тобының. До мажор. Ол кезде бөлініп кеткен кезде Роман Майғазиевке сезімге амал бар ма деген жеке ән жаздым. Одан кейін Роман Майғазиев Меломен тобының жігіттерімен таныстырып, махаббатым деген ән жаздым. Сол Меломен тобынан кейін Қанат Үмбетовке жүректесін деген өлең жазып, содан ары қарай дамытып алдым. Осы бір жүректесінің арқасында біраз әншілер хабарласып, солардың әндерінің авторы болу нәсіп болды. Қайрат Нұртас, Нұржан Керменбаев, Серік Ибрагимов, Маржан Арапбаев. Жидет дейсің ғой. Нұрболат Абдуллин, Әбжаппар Әлқожа бәрі бар ғой. Жалпы сахна саңлақтарының біраз хит әндері осы Бағдәулеттің қаламынан шыққан әндер. Сол себептен біліп жүріңіздер. Бағдәулет, енді той туралы, жалпы бүгінгі тақырыбымыз той туралы болмақ. Несиесіз той өте ме деген сияқты. Ең қымбат той, шығынданатын той қай жақ, қай өңірде, қалай ойлайсыз? Енді мен шынымды айтсам Қазақстанның барлық жерінде той басқарып үлгердім деп ойлаймын. Көбінесе есте қалған той бар ма шығындаған? Негізі мен өзім көргенім үлкен тойларды осы Алматы мен Астанадан ғана көрдім. Қатты шағымдалатын, шетелдің жұлдыздарын шақырып жатқан, басқа қалалардан көрмедім енді, бірақ біздің қазақ тойға шашылатын ұлтпыз ғой. Ал енді Шымкентте қанша шашылсаң да бір минусқа кірмейтін сияқтысың, себебі бәрі арзан ол жақта. Біз оңтүстікте Түркістанда, ал Түркістан той тарқамаған Түркістан деп айтады бізде. Бізде бір күнде екі тойға барып жатады тамадалар. Ол қалай сонда? Күндіз бір той, кешке бір той ма? Иә, үлкен тойдан бәрі. Бізде ең көп адам біз жақта ғой, 700 адам ең көп. Мысалы мен әкемнің 50 жасын жасаған өзінде 800 адам келді туған күнге деген. Ол біздің шақырмай ақ келді ма бәрі сонда? Бізде мынандай ғой, сіз ұят болмасын, мысалы сізді Аянан, сізді танимын ба Аянан? Мысалы Аяна тойға келгенгіз деймін да, бауырымыз сіз де келіңіз десем, бұл кісі мені шақырды деп келе береді да. Біз андай ұят болып қалады деп сөйтіп андай бармасаң ұят деген нәрсе бар да. Бізде шақырған жерден қалма, шақырмаған жерден барма деген ең дамыған біз жақта ғой негізі. Бағдәулет, енді сен ақындығыңа келе кетсек, біздің білуімізше әрбір шығармашылық адамда шабыт әрқилы келеді. Мысалға сен үшін бір әншіден тапсырыс келгенде шабытты қайдан аласыз, және қай уақытта, қандай кезде келеді саған ол? Өзінің негізі сәті келеді. Оның әншінің ниетіне де байланысты болып келеді. Ол шын нәрсе, көзім жеткен. Енді шабыт деген мына кезде шабыт, мына кезде шабыт деп айтпаймын. Мен ойлаймын, шабыт деген кез келген кезде болу керек деп ойлаймын. Бірақ енді көңіл күйге де байланысты. Бірақ көңіл күйің тамаша болып тұрғанның барлығы ол шабыттың уақыты деп білемін. Мысалға қазір сен шабыттанып бір 4 жыл өлең шығарып тастай аласың ба екеумізге? Иә, болады. Өлеңім болмас бояма, таңғы шоуға мен келдім ұйқымнан ерте ояна, таңғы шоуға келіп қалсам алдында отыр Аяна, Аянадай қыздарды
көрген жерді аяла деген сияқты. Қошемет аяма деп ара жаласың. Сіз қошемет аямаң дейді. Бәрекелді, күшті деп. Сен қошемет мен жар ойнап отырмын десің. Әрмен қарай жалғастырайық. Енді жаңаған айттық қой, көбіне мына ақындар деген әннің сөзін жазып, бүкіл елге танытады да. Орысша айтқанда закулисье дейді, сахна сыртында қалай береді. Мысалы, кейбір кезде ішін күймей ме, бір сахнаға атып шығып, бір өлең айтқың, әндеріңді айтқың деп кетеді. Ондай осыдан 5-6 жыл бұрын болатын, әншеде шығып жатса, тойда болып жатса, бір алып микрофонды алып қойып, негізі мен деп айтқың келіп тұрады. Бірақ, мысалы, біздің бала кезімізде 15 жас, 16 жасымызда біз осы Мейрамбек ағаларымызға, жігіттер тобы ағаларымызға тыңдап өстік қой. Сол кезде біздің кезімізде кім жазып жатыр, авторы кім, әні кімдікі деген интерес былайша қызық болмайтын. Біз ал қазір бәрі дамыған, бәрі ояу қазір, оянып жатыр. Бізді қазір көбісі ойлайды бізді, сахнаның сыртында закулисьте танылмай жоқ, бізді де танып жатыр, бізді де біліп жатыр, бізді де бағалап жатыр, жүрген жерімізде бізбен де суретке түсіп жатыр, бізге де тілегін айтып жатыр, бізге де ниетін айтып жатыр. Қазір адамдар оянған, қазір біліп қояды, қазір Қайрат Нұртас дейсіңдер, неге жазып беріп жатқан осылар ғой, осылар құрметтеңдер деп дейтіндер де бар қазір. Сондықтан да ол қатты төмен ұратын жағдай емес, бұл жақсы, шүкір бәрі әрине. Бағдаулет, иә, өнер жастан дейді, өзінің жеке шығармашылығын беріп үлгерді. Енді болашақта тағы бір шығармашылық кеш ұйымдастырмақшысың, иә? Осы жылы. Сыбыс бойынша. Бұйырса, биыл ғой, иә? Биылға. Қандай жоспарларың бар? 4 жыл өтіп кетті. Негізі 2014 жылы Түркістан қаласында өзім туған жерім үлкен қып концертімді бердім. Біраз бауырларым басын қосып. Одан 2015-те осы Алматы қаласына бердім. Содан 16-та беремін деп жүрдім. 17-18 өтіп кетті уақыт деген. Енді 19-ға келген екен. Қарасам, әншілерімді, әндерімді біраз жинап қыпты. Оның ішінде осы 2018-19-да енді даму процесі секілді болды маған. Сөздерімді дами бастады, әншілерімді дами бастады. Енді Мейрамбек ағамыз орындай бастады өлеңдерін. Сондықтан да неге бермеске дейсіз? Шабыт бәрі келіп тұрғанда жазып қалған дүниемді неге халыққа көрсетпеске, неге тыңдатпасқа? Бәрі білмейді, өздеріңіз айтпақ, толық білмейді ғой. Сол толық Қазақстанға білдіргім келеді осындай әндердің сөзін жазған мен едім. Ал кейбір кезде бола ма осы өз өлеңіне жазған, мысалы әнге жазған сөздері, сөз құрамы ұнамай жатады? Кейін қалай жасау керек еді деген. Ол көп болады, шығып қойғаннан кейін болып жатады. Ал бір әннің де есесі бар, есері бар дейді, бір есер әндер бар ма сенің репертуарыңда? Енді бар ғой. Мысалға. Енді мынау қазір заманауи болғандықтан көп нәрсе өзіміздің ырқымызға, еншімізде бола бермейді. Әншінің де еркіне қараймыз, оның да қалауына қараймыз, стиліне қараймыз. Енді бар енді. Бұл әнді ешкім білмейтін шығар деп бүйтпей жазып жібере салған дүниелер бар. Атың кредит жазған жоқсың ба сен? Жоқ, оны емес. Жаңағы шудың бойында кезінде Wi-Fi деген секілді әндер жаздық қой. Бізде кішкене есер соқтау әндер жаздық қой. Бірақ енді оның өзі жазып тұрған дұрыс екен, себебі сонымен де шыңдаласың. Әрине, ол да бір жолға түсіп алып жүре береді өте қиын. Осы аяның айтқаннан кейін сұрақ туындап отыр да, өзінің жеке басыңда ән сөзді таңдай ма, немесе сөз әнді таңдай ма? Қалай көбінесе болып жатады? Негізі оңай дүние емес. Ән, бұл сөз деген, өлең деген, өнер деген шынымен неге десеңіздер, мысалы мен әнге сөз жазам. Әнге сөз. Бұл әнге сөз жазу деген. Ұйқасына қарай, иә? Ұйқасына қарай, буынына келтіруің керек, жеткізуің керек. Ол жерде бұл әннің сөзі болғандықтан кез келген сөз, бұл қазақтың тілі деген өте күрделі негізі. Кез келген сөзді ашық қып айта алмайсың, әнге түсе алмайды. Киілу керек бір-біріне ән мен сөз, киіле алмайды. Сондықтан да негізі сөзге ән жазған дұрыс деп ойлаймын да, себебі Мұқағали Мақатаев аталарымыздың сөздеріне ән жазылды ғой. Ал біз әнге сөз жазамыз да, біздің айырмашылығымыз осыда. Негізі сөзге ән жазылған ыңғайлы әрі тыңдауға да жақсы, бірақ ол оңай дүние болмай қалады. Ол кезде композиторлар бізде мықты болу керек. Бізде қазіргі заманда шыны керек композиторлар, мықты композиторлар аз, мықты ақындар көп, бірақ мықты композиторлар аз. Ал әншілер осы әннің сөзіне жалпы мән бере ме? Жазған сөздеріңіз. Біз саусақ бірдей емес, беретіндер де бар, мән беретін, бермейтіндер де бар, не жазып берсең сол алып кететіндер де бар, қадалып отыратындар да бар. Біреулерге шынымен күшті жазып берсең, бір өтірік, кейде тез жазып бересің дүниең шабытың келіп тұрғанда, соны тез жазып берсең өтірік жазып берді деп қабылдайтындар да бар, сенбей тұрады да ішіне. Қазақ эстрадасында кім мән береді сөзге көбіне? Сенің өзің жеке тәжірибеңде қандай әншілерді айта аласың мысал ретінде? Кірпия сондай, иә, әрбір сөзге бір тиісіп қалған сондай әншілер болады ғой кейде бір. Шын десем, осы Маржан Арапбаеваға сөз жазған кезде кішкене
Біздің білуімізше, Астана қаласында, Алматы қаласында сіздер өздеріңіз бір 8-10 шақты жігіттер құралып, өздерің шығарған өлеңдеріңді, сөздеріңді жаңағы оқып, интернетке жүктеп, соны таратып жатыр екенсіздер. Осы өздеріңіздің топтарыңыз туралы айта кетесіз бе? Бұл негізі менің тобым емес. Өз сонда ішімен 7-8 жігіттен құралған топ бар екен. Мен ол жігіттерге ішінде Тасик деп айтады. Ринат деген бауырымыздың бауыры, мен ол жігіттерге өте ризамын. Әнмен емес, осындай сөз қадырын біліп, өз қадырын біліп, жалғызы менің ғана емес, Саят Әбенов бар, Қайнар Алагөзов бар, қазіргі жастардан қандай ақындар шығып жүр, сол ақындардың барлығын өлеңдерін мықты актерларға оқытып, болмаса өздері оқып, менің өзіме оқытып, менің жаңағы көрсетіп жатқан өлең оқығанын бәрін сол жігіттер істеп берген. Ол ұжымның мақсаты қазақ тіліне деген, қазақтың мәдениетіне деген, қазақтың әдебиетіне деген жанашырлығы бар жігіттер. Ол жігіттерді қолдаймыз. Бағдаулет, иә, уақытымыз шектеулі, өкінішке орай. Енді репертуарыңдағы, жалпы өнеріңдегі ең сүйікті өлеңіңді оқып, бүгінгі сұхбатымызды тәмамдайық. Мен ең сүйікті өлеңім өзіне негізі көп уақыт. Қысқа оқып берейін. Көрінбейді, көріктім көзің мүлде, сен ойғалып айтылар сөзім бірде, сен есімнен шығарам деп жүргенде есім шығып кетіпті өзімнің де. Неше жазбен күзетті, неше көктем, күндерімді аңсаймын кеше өткен. Әлі есімде ақпанда біз екеуміз аппақ қарды саялап төсек еткен деп қысқартып сұрайын. Осындай өлең қалған тыңдап оларсың. Жұбайыңа арнаған өлең ау деймін, шамасы. Жоқ, жұбайыма арнаған өлеңдер басқа. Басқа ма? Басқа. Неге, құрметті көрермен, бізде студияда қонақта болған атақты ақын ұлдарыңыз Бағдаулет Арыстан. Арыстан, уақытыңды бөліп келгеніңе көп рахмет. Ал біз жарнамалық үзіліске уақыт береміз. Жарнамалық үзілістен кейін біздің студияда әдемі дуэті болмақ. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Таңғы студия бағдарламасын жалғастырамыз. 9 сағат 36 минут біздің Нұрсұлтан уақыты бойынша таңғы студияның тізгінін жүргізіп отырған Ершат Ғайсағалиев және де Аян Ғабдуллина. Рахмет. Ендеше құрметті көрермен, қазіргі таңда студияда тек қана сұлуда көркем Аян емес, тағы да келесі қонақтарымыз келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Әдемай дуэті. Арқы ішінде бір бидай болып отырсын бүгін. Қайырлы таң. Әдемі десе, әдемі екеуің егіз сияқтысыздар, егіз еместер ме? Әпкелесің әлеміз. Әпкел, туған? Туған, әпкелесің. Кім үлкен, кім кіші? Мен үлкенмін, әсе мен сіңілім. Жас аралығымыз 3 жас. 3 жас. Бірақ екеуің бірге туған сияқтысыздар. Бір фирмадан шығамыз. Көбісі егізде өлейді. Керемет, енді өнер десе ішкенасын жерге қоятын қыздарсыздар. Иә, әдемай дуэтін енді естіп жүрміз. Енді Алматы арнасына келіп сұхбат беріп отырсыздар. Енді әрбір күн өнер адам үшін бір үлкен жетістік қой. Сол себептен бұл да бір жетістік деп біліңіздер. Бүгінгі туған күнімізде не отырмын ғой. Бүгінгі тақырыбымыз мына несиесіз той өткізе ме? Қазір қазақ деген сияқты осындай тақырыпта әңгімелесіп отырмыз. Қалай ойлайсыздар, осы несиесіз той өткізуге бола ма қазақта? Сіздер тұрмыс құрғансыздар ма? Біз әзірге тұрмыс құрған жоқпыз. Біз отырмасыздық ол жерде, иә. Бірақ енді ағаларымыз, туған туысқандарымыз той жасайды ғой. Несиесіз де той жасауға болады. Адамның ол жағдайына байланысты. Бірақ енді қазіргі заманның өзінің сондай бір ағымы сондай ма, көбісі несие алып той жасайды ғой. Әрине ол қиын. Жоқ, сол. Оны жаба алсаң әрине. Иә, несиесіз тойды жасаудың қыр-сырын айтып бересіз бе? Мысалы, қалай жасайды екен оны? Жаңа студия қонақ келгендер бәрі айтады, болады дейді, бірақ қалай болатынын айтады. Көбісі айтады, мысалы, 10 жылдап қазбалап кәдімгідей жинау керек дейді, тойға дайындалу керек дейді. 10 жылдың ішінде 5-6 махаббатың ауысып кетеді, мысалға, кімге тұрмысқа шығарын, кімге үйленерінді білмей қаласың ғой. Жүр қойлы ғой. Иә, көбісі тосыннан үйленіп жатады ғой. Бір айдан кейін үйлене салатын уақыттар болады тосыннан. А бірақ алдын ала даярланып, 2-3 жыл бұрын даярланса, несиесіз той жасауға болады, жинау керек. Мысалы, сіздер дайындалып жүрсіздер ме, жиналып? Сіз қашан тұрмысқа шығасыздар? Біз енді үйге ақша жинап қойғанбыз. Бір-екі заттарды дайындап қойдық. Артымыздан апаратын заттар да дайын. Енді ол жағынан қам жемесе болады. Енді қандай мәселе туындап отыр? Әлде махаббатыңыз табылмай? Халық арасында бір мақал бар ғой, мақал болғанда бір енді тарап кеткен әңгіме. Күйеуің таксист болмасын, әйелің әнші болмасын деген. Неге тұрмыс құрмай жүрсіздер? Әлде өздеріңіз өнер деп
Әні жап жасын. Дөп дейді ғой, дұрыс айтасыз. Қанша жастасыздар? Мен енді қызым жасы 18, айтпай-ақ. Біз бұл мақалыңызды бұлай өстіріп алғанбыз. Күйеуіңіз гаишник болмасын, әйеліңіз әнші болмасын. Екеуінің де жұмыстары енді сыртта жүреді ғой. Күйеуің гаишник болсын, мен бағай болып жатырмын. Үйде тұра бермейді. Енді біздің саламыз, шығармашылық саласы болғаннан кейін шексіздік қой біздің уақытымыз, арнай уақыт жоқ. Со себепті Алладан жоғары жақтан бұйрық болмай жатыр. Алла қаласа бұйрық болады. Бүгін сен бүгін тұрмысқа шығарамыз. Я сіздерді шақырамыз тойға міндетті. Құдай қаласа. Алла қаласа тойға баратын болдық қой. Ал мысалға ертең болашақ жарларыңыз деп болды. Сахнаға шықпайсыңдар, үйде отырасыңдар, бала бағасыңдар десе не істейсіздер? Жоқ деп. Тура осындай жағдайлар болған. Осы уақытқа дейін кездескен. 18-ге толған кезде. Иә, Аяна дұрыс айтасыз, сол үшін солай. Бірақ кейбір жігіттер негізі қарсы емес екен. Өнер адамын қолдайды. Иә. Қайта келіншегінің әнші болған жақсы көретін жігіттер де бар. Біз біліп жүр екен де онда, ендеше біз әлі енді тұрмыс құрмай жүрміз ғой енді. Иә, жүргізуші күні түні жұмыстамын, әлі енді қарсы көбісі енді. Қазір бізде күшті Айдар бар, жақсылап төртеуміз отырып тамашалайық. Сіз білесіз бе деген Айдарда нені білеміз, қазір бәріміз отырып тамашалайық. Кеттік. Сіз білесіз бе Айдар? Жайма шуақ жаз мезгілі де келіп жетті. Асыға күткен демалысты әркім өзінше өткізеді. Бірі ауылға демалуға асықса, енді бірі шетел асып тыныққаны жақсы көреді. Алайда ескертеріміз осы кезеңдерде түрлі тіпті жұқпалы аурулар өше түсетін ұмытпаңыз. Ал оның алдын алу жолдары қандай? Ақ халатты жандар аптап ыстықта серуендеуге қолайлы кезең таңертеңгілік сағат 9 пен 12 арасы. Және кешкі 17-ден кейінгі уақыт. Ал өзге уақытта күн мен ыстықтың өтіп кету қаупі басым, дейді дәрігер Бектілеуова Жанар. Люди подвергаются солнечному удару. Чтобы не возникло солнечного удара, надо одевать головные уборы, панамы, кеп. Также не находиться под открытым солнцем. Желательно делать прогулки в утренние или вечерние часы. Если человек получил солнечный удар, нужно будет померить температуру, охладить, раздеть, посадить в прохладное место, в помещение. Также можно принимать жаропонижающие препараты при высокой температуре и вызвать врача. Жеміс-жидектердің өсуімен жұқпалы ішек инфекциясымен жіті улану ұшыға түседі. Бұл ішек аурулары адам ағзасына тамақ, су, кір, қол, лас, ыдыс пен тұрмыс заттары арқылы таралады. Сондықтан әркім өзінде, айналасында таза ұстаса, кең тарайтын жұқпалы дерттерден аман болары сөзсіз, дейді дәрігер. Также может риск возникновения кишечной инфекции тоже увеличивается. И чтобы избежать кишечной инфекции, нужно соблюдать личную гигиену, также не употреблять пищу в непонятных, незнакомых местах, где не соблюдается гигиена приготовления пищи. Также, если у вас или у ваших близких возникли симптомы кишечной инфекции, такие как рвота, температура, понос, боли в животе, надо будет привести ребенка или близкого домой в прохладное место, дать побольше воды и обратиться к врачам. Шіліңгір ыстықта тері аурулары да қоза түседі – дерматит. Тері қызарып түлейді де, онда қызыл пигменті нүктелер көбейеді. Одан сақтану үшін терге тек қана күннен қорғайтын кремдер жағу керек. Жазда тері аурулары күнде көп жүргеннен, ашық су көзіне шомылғаннан болып жатады. Сондықтан көлге, өзен суына түскен соң міндетті түрде жақсылап су қабылдап алыңыз. 9 сағат 43 минут біздің Нұрсұлтан уақытымыз. Біз таңғы студияны одан әрі жалғастырамыз. Қонақта бізде әдемі Айдой ата, әп әдемі өздері, тәп-тәтті, сүп-сүйкімді, тұрмыс құрмаған әлі. Рахмет. Жігіттердің құлағын алтын сырға. Еще тойға деген бүкіл ақшаларын жинап қойды. Қапы қалмаңыздар. Күшті бүгін өлең есіме түсіп отыр. Қандай? Тік-тік-тік шабамын, байдың қызын аламын, байдың қызы болмаса, Үндістанға барамын, Үндістанда бір қыз бар, маңдайында жұлдыз бар деп қойсаң. Үндістан демейсің, қана сен кетіп қалады. Енді құрметті қыздар, бір керемет бір мағлұмат айта кетейінші. Мына несие алып той жасаудың бір жақсы жері бар дейді. Ойыңыздағы мерекені ұйымдастыруға толық мүмкіндік бар дейді. Бірақ ол естелік болашақ. Та керек болса бір жөн, керек емес болып қалуда мүмкін сияқты, енді расау, енді бір жағынан ешкім қарызға бермейтін болған банкке барған қайтсын енді.
Енді олар да бір кеттемейді. Олар да кеттемейді. Мысалға, мен мына шетелдіктерден сұхбат алған кезде, сұхбаттасқан кезде, мысалға, француздармен, немістермен, ресейліктермен сұхбаттасқан кезде олар айтты. Біз үшін несе деген үлкен көмек деп айтады. Ал біз үшін бір кәдімгідей қайғы ғой ол деген. Оларда өткені пайыздық көрсеткіштері өте төмен. Ал бізде мысалға миллион теңге алсаң, 2 миллион қолып қайтарасың. Ол жақта көмек ретінде қарайды несие. Расымен де, иә? Бізде сондай үрдісті қосу керек шығар, иә? Иә. Бірақ енді несиенің жақсы жақтары да бар, дұрыс айтасыздар. Алдында бізде алып көргенбіз. Бірақ ерте құтылып қойдық. Адамның өзіне байланысты. Көп адам несиені алып-алып-алып-та, кейін қарызға белшесінен батып, уақытысында төлей алмай, тығырыққа тіреліп қалады. Сосын тағы үстіне несие алып, тағы несие жауап. Иә, ол дегеніміз өте қиын жағдай. Бірақ адам өзі пысық болып, еңбектенсе, бәрін төлеуге болады. Қаншалықты жиі шығасыздар тойға? Тойға жиі шығамыз, иә. Жиі шығамыз. Ең қызықты бір естеріңізге алған той болды ма бір кәдімгідей? Болды, болды. Үстімізде жап жасыл көйлек, қатты ашық түсті жасыл көйлек, содан ән шырқауға кірдік. Елдің барлығы қолымен мені нұсқап күле береді, күле береді. Ән шырқап жатырмыз, екеуміз билеп, кәдімгідей ән шырқап жатырмыз, бәрі маған қарайды да күледі, мен түсіме не болып қалды, көйлегім жыртылып қалды ба деп. Бір уақытта өледің ортасында аяғыма бүйтіп жайлап қарасам, екі түсті аяқ киім киіп біреуі қара, біреуі қызыл түсті. Көліктен былай еңкейіп кие салғам, алдымда төрт аяқ киім жатқан, байқамай кие салғам, сонымен әбден ду күлкіге қалып, сондай қызық жайттар болған. Стилін білдіңіз бе? Содан далаға шыға алмай қып қызыл болып кәдімгідей, содан сондай болды. Менің білуімше сізде мүмкін екен деген бір ән бар, иә? Иә. Осы жерде сұрақ сөздерін тыңдап қарадық. Бұл ән бір адамға арналған ба, екі адамға арналған ба? Менің өзім жүрегімдегі жанға, әсем өзім жүрегімнің иесіне арналған ән. Бірақ өлең алғашқыда туындаған кезде ақын Танагөз Толқынқызы әпкеміздің сөзіне жазылған, сол кісі шығарды ғой енді өлеңді. Сол Танагөз әпкем шығарған кезде жаңағы бір кісіге арнап шығарған сол кісі. Бірақ біз соны әнмен жеткізгіміз келді. Бұның әнін Жеңісхан Пәрімбеков деген ағамыз осыны қатты ұнатып әнін шығарған. Одан көріп біз қатты ұнатып қалдық содан бері. Одан кейін халық ұнатса жақсы болады. Ән арналған адамдар естіді ме сол әнді жалпы өздері? Иә, естіді. Бір естіген адам бізге бірден айтады, осы әндерің өте керемет екен. Анау мағынасы өзінің сүйіктісіне сіз деп жеткізеді. Сүйгенін. Керемет. Қызғарам осы бар ғой, асыл жарларына сіз деп сөйлесе маған бір түрлі көрінеді сияқты бар ол кәдімгідей. Бір үлкен атамен сөйлесе отырғандай сезім. Енді сүйіктің болғаннан кейін, жүрегінің жартысы болғаннан кейін, қалай сіз біз деп сызылып отырасың деймін да? Сөздері жақсы екен, сіз деп айтылған ерекше естіледі деп. Қандай бір сыпайы сондай деп. Таң қалып жатады. Мен сізді сүйемін, шексіз сүйемін. Қойыңызшы. Тақырыпқа қайтадан оралайық. Кеше ғаламтордан оқып отырдым. Енді Ресейде де, көрші елде де болады мұнда. Мысалы, Англияда жігіт жақ пен қыз жақтың ата-аналары бірге қосып той жасайды екен. Үлкен-үлкен жаңағыдай мүмкіндікті жақсы той жасауға. Мысалы, орыс халқында ондай бар. Екі жақ бірге. Мысалы, біздің қазақта ондай болу мүмкін бе? Қалай ойлайсыздар? Мен біздің туған туысқандарымыздың арасында енді тойды бірге жасамаса да қыздың артынан жаңағы дүние апарады ғой. Сол жасауды апармай, жаңа екі жасқа бір үйді сатып алып, екеуі қосылып, ортадан шығарып, қосылып үйді сатып алып берген. Дұрыс айтасың, қандай керемет, екеуінің басында баспана бар, болашаққа дайын, ешқандай жаңа пәтер жалдап тұрмайды. Немесе баспаналарында болса да шетелге барып қыдырып қайтуға болады. Ондай да жағдай болған. Қазір жайлап жайлап үрдіс ол дамып жатқан сияқты. Кейбіреу той жасамай шетелге кетеді. Бір асабаның бір айтқан қалжыңы есіме түсіп отыр. Бір үлкен енді қонақтар үйге келеді ғой, тойға келген кезде конверт береді, мысалға сый ретінде, сый сияпат ретінде. Бір кезде енді той бітіп, ұлан-асыр той болғаннан кейін бітті, конверттерің бәрін ашып, асып отыр. Бір кезде бір конвертті ашып қарасаң, ішінде қағаз тұр екен, записка. Сөйтсем, әй, бәке, бір аптадан кейін менің ұлымның тойы. Сен де ештеңе әкелмей ақ қой дейтін көрінеді. Келесі жолы мен баламның тойы, сен де бесплатно кірсін. Иә, одан бөлек қазір тойда каспи, ой, ә, тойда қазір болатын болды, жібересіз сам бала ма карточка арқылы?
Я не знаю, что это такое. Тойдың саны азайып қалуы мүмкін бе, қалай ойлайсыздар? Әншілерге қиын болады. Мүмкін әдім болмай қалуы мүмкін болады. Оны той керек емес бізге. Мүмкін деп ойлаймыз. Неге десеңіз, мен естігем, осы биылғы жылы мектеп бітіру кештері болып жатыр, 20 жылдық болып жатыр. Сол жерде біздің танысымыз тойға барды. Ол жақта шектеу болыпты арнайы. Той осындай уақытта басталады. Сағат 1-де тойды аяқтап, мейрамхана жауап кетеміз деп. Ал бұрындар ол жақта той 11-де басталып, таңғы 5-терде бітеді екен. Сондай шарттармен, қағидалармен болған тойларды естіп жатырмыз. Негізі дұрыс деп ойлаймыз. Иә, шектеу болған дұрыс. Рахмет қыздар, иә, жалпы әнші үшін негізі таңертең ояну өте қиын ғой. Біз ұйқыны жақсы көреміз өнер адамдар үшін. Сол үшін сіздер ұйқыларыңызды қиып, таңертең бізбен қауышу үшін келгендеріңізге рахмет айтамыз. Керемет сұхбат болды, өте көңілді сұхбат болды. Бірінен біріне өткен қыздар. Қазір біз жарнамалық үзілістен кейін қымбатты көрермендер, Әдемі ай дуэтінің бір әнін тыңдаймыз. Бүгінгі тақырыпты жақсылап қорытындылайтын боламыз. Кеттік. Yeah.
орындалсын тілектер әдемай дуэтімен және де Алматы арнасындағы таңғы студия бағдарламасымен демекпіз. Ой, рахмет қыздар, өнерлеріңіз өрге жүрсін, шығармашылық табыстар тілейміз. Шабыттың шалқарында әрқашан жүзгейсіздер. Әумин, үлкен рахмет. Елге деген сүйіспеншіліктеріңізді, тілектеріңізді, таңғы тілектеріңізді жолдасаңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, әр қазақ бақытты болсын. Несесіз той өткісін. Иә, несесіз той өткісін, бай қуатты болсын. Көрермендеріңіз көп болсын. Бізді тойға әрдайында шақырып жүріңіздер деп, өздеріңізді жарнама жасап жүріңіздер. Иә, құрметті көрермендер, байқадық, несесіз той өткізуге болады, бірі болмайды деп жатыр. Енді 50-50 болып жатыр, онсыз да, бірақ қазақ әйтеуір тапқан ақшасын, нәпақасын бір жаққа жіберіп тұрмаса болмайтын сияқты, біздің қанымызға сіңген дүние сияқты. Сол себептен қандай болсын, әйтеуір тойымыз көп болсын, енді шашылсақ тойға шашылайық, қуанышымыз көп болсын, ойым қайғымыз жоқ болсын, қарнымыз тоқ болсын, әрқашан тек қана той деп қуанып жүре беретін. Иә, құрметті көрермендер, әрине қазақты тойсыз елестету мүмкін емес. Сондықтан да елімізде ең бастысы тыныштықтың арқасында тойларымыз көп болсын деген ниет білдіреміз. Ең бастысы сол тойдағы адамдар, сол жанұя, сол шаңырақ бақытты болсын деген шын жүректен ниетімізді білдіреміз. Құрметті көрермен, енді бүгінгі 2 сағат барысында осынау көтерген тақырыбымызды аштық деп мен есептеймін. Әрдайымда біздің телеарнамыз қосылуы болып, бізбен бірге пікір таласып жүріңіздер, құрметті көрермен. Ал ертеңгі тақырыбымыз талантты балаларға арналмақ. Сол себептен 8 қырлы, 1 сырлы, 1 сырлы кішкентай бүлдіршіндеріміз туралы жалпы Алматының, Қазақстанның жастарының қандай таланты бар екен ертең 2 сағат бойы талқылайтын боламыз. Иә, ендеше дайындалыңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Мінекей 2 сағатты әп-сәтте өте шықты, бірақ та уайымдамаңыздар. Ертең сағат таңғы 8-де сіздермен бірге қайта қауышатын боламыз. Олай болса, қауышқанша сау болыңыздар.